Армысыз ағайын, Абай телеарнасындамыз. Абай телеарнасында сара сөзде бізде жас ақындарды елге насихаттауға, өлеңдерін, поэзиясын, ой армандарын, жүректегі қыжылы болсын, айтар ой ниеті болсын, соны жеткізуге парызымыз деп санаймыз. Бүгінгі мен эфирме келіп отырған қазір өзін поэзияда орнын белгілеген ақын, жас ақын Арман Шеризат. Хош келдің, Арман. Хош көрдік, а. Енді бірден мен сен осы бүгінгі жеткен мәртебеңді айтайын. Республикалық студент жастардың Абай әлемі фестивалінің бас жүлдегері, Мәңгілік ел ұлт мұраты жыр мүшәриясының бас жүлдегері, Шабыт шығармашыл жастар фестивалінің дипломаты. Дайырсын, поэзия ашық алаңға шыққан кезде бас жүлдені алып жатқан екесің. Бүгінгі шығармада, бүгінгі жазар жырларында алға қойған қандай мұраттар бар? Елдік мұрат, ұлттық мұрат, Абай атамыз аманаттаған әділдік мұраттар. Алдымен Абай арнасына рахмет, осындай бізге мүлдер ұсынған, сөзімізді жеткізуге шақырып отырған өздеріңізге рахмет айтамын. Мұратымыз асқақ, мұратымыз үлкен, мақсат алыс, өмір шақ деп айтқанда, шынында да қоғамның жүрегіне әсер еткен, жаныңды тербеген дүниелердің барлығын жазуға асықпыз. Әсіресе менің қатты қызығатын дүнием, бізде ескерілмей жатқан бір дүние осы, адамның ішкі дүниелер, ішкі сезімдер. Мысалы, біз мектеп қабырғасында жалпы өмірде сыртқы дүниені, сыртқы әлемді тануға өте асықпыз. Өйткені бұл не, анау не, зерттеп танығымыз келет, білгіміз келет, соған қол жеткізгіміз келет. Ал шын мәнінде бүкіл шығыстың ғұламалары, тіпті Абай атамызға дейін бүкіл қазақтың ғұламалары барлығы айтып кеткен дүние адамның ішкі әлемі, ішкі дүниесі. Оның ішінде жаңағы жүректен бастап сана сезім, мидың қуаты, сезімнің қуаты, сенімнің қуаты, мысалы адамның қаншалықты жоғары үлкен құдіретке екені қайран қалдырады. Бүгінгі әлемнің ойшылдары да осы тақырыпқа өте қатты дем беріп зерттеу үстінде. Мысалы, Шәкәрімнің бүкіл шығармашылық адамның ішкі дүниесіне арналған, Абайдың мына ойдың шексіздігі, сондай дүниелер. Демек, бұдан шығатын тұжырым, адам өзінің ішін, ішкі әлемін, ішкі дүниесін толық танымай зерттемей жатып, біз сыртқы әлемді ешқашан тани алмаймыз деген тұжырым ой бар. Өйткені бізде, мысалы, кемшін деп айтатыным, Шәкәрім неге ар ілімін оқу керек деді, неге ұждан деген нәрсеге көбірек бас қатырды, неге сол үшін әлемнің бүкіл ойшылдарының ілімін зерттеп соны насихаттады. Өйткені бізде, мысалы, мектепте жүрек туралы нәрсе айтыла ма? Абайдың, мысалы, бүкіл шығармашылығында ең көп қолданылатын сөз жүрек сөз. Біз жүрек деген не айтамыз? Біз Абай өз қара сөзін айтады, ең жүректі біздің танығанымыз қасқыр жүрек, жаңағы батыр адамды ер жүрек деп айтамыз. Одан басқа жүректің сипатына үңіле бермейміз дейді. Ал адам баласының жүректің аяулы жері бар ма дейді. Жаңағы тіпті ақыл, қайрат, ғылым барлығын әкеліп жүрекке жүгіндіреді. Сендер үшеуің ала болсаңдар, мен жүрек жағындамын дейді. Өйткені бұл енді хадисте де бар, тіпті Құранда да. Жаңағы адамның бойында бір кезегет бар, ол бұзылатын болса бүкіл басқа дүниеден қайыр жоқ дейді. Сонда бұлар неге қатты мән берді деп қараған кезде, мысалы, Шәкәрімнің ақылдың басы мида, аяғы жүректе дейтін өзі адамды керемет ойландыратын дүние. Сондықтан жүрек қуатын, сезім қуатын жетілдіру, ішкі қуаттарды жетілдіру жағын көбірек айтылса екен, сол тақырып алдыға шықса екен, біз анау болуға, мынау болуға, сыртқы дүниедегі бір дүниеге жетуге асыққаннан гөрі ішкі дүниемізді тани алсақ, соны ана бір ойшылдың сөзі бар, сіздің бұлардан не айырмашылығыңыз бар ба, отырған кәдімгі адамдардан деп бір патша кеп ойшылдан сұрағанда, бұлардың бәрі өзінің сезімдерінің құлдары, мен өз сезімдерімнің патшасымын деген. Дарман,
біздің оқырман көрермендеріміз тосып отыр. Арманымнан парасатты сөздерін тыңдап отыр. Соны поэзия тілінде қалай жеткізген екен деп сұрайды ғой. Мына кітабын қолында тұр. Жатқа білмесең осы жаңа айтқандарыңды қалай жыр жолдарына сүрдің? Бар ма сондай бір өлең? Шәкәрімше, Абайша, Махамбетше деп. Жаңағы жүрек болмаса сол жүрек тақырыбында жазған. Сонда бір өлең болса жүрсең, иә. Шынның жүзін көрсететін Құдайға жүрек деген кеудеңдегі ұлайына пенделіктің сыпырады ол пердесін күнің үшін тапсаң дойлап мыңайла қалтқысыз ол көрсетеді барлығын алдында айдай жүзі жарық арлының абайсызда алсаң сызат түсіріп тас түнекке айналады тағдырың кеудеңдегі шын құдірет болғасын оны қайтып жуалмайды көз жасың өкінерің өртенерің белгілі көкірегің шемен шерге толғасын жоқ жүректен аяулысы тірінің Құдай ғана ашады оның құлыбын бір жүректің құпиясын тануға кейде бүкіл жетпейді екен ғұмырың сыр сандықты ашып қара сырласым сым пернені басып қара жырласын дейді Сәкен Сейфуллин өзің енді поэзияда қандай әр ақын мен ойлаймын өз орнын тапқысы келеді әр ақын оқырманы көп болғанын қалайды әр ақын өлеңдерін халық жаттап жүргенін қалайды өзің арманың сол бағыттағы өзің атын арман арман шер деп айтуға болады қандай шерді шығарғың келеді поэзияда қандай сол шермен оқырмандардың жүрегіне жол тапқың келеді ақындық деген ұғым жаңағы жұрт айтпағанды айталу ғой иә yeah. меніңше солай өйткені мысалы бір ақын жырлап кетті жеріне жеткізіп мысалы сағынышты төлеген айбергенов қалай жырлады иә yeah. жәркен бөдеш қалай жырлады мысалы керемет сағыныш тақырыбын енді жырлаған туған жердің жылағаны шақсын дейді ғой жәркеш туған жердің жыланы шырылдатып шақ мені деп иә yeah. керемет жырлады ғой сағыныш тақырыбын сол мысалы сондай демек ол ақындар жазды ма сіз ол тақырыпқа жаңа бір ой табыңыз жаңаша бір бағыт табып келіңіз болмаса оны қайталаудың ешқандай қажеті жоқ та поэзияда ең ішкі дүниені өлтіретін болмаса ең оңай дүние қайталау мысалы біреуді қайталау бәлкім формасын өзгертерсіз бірақ сол ойды айналып келгенде сол дүниені айтып отырсаңыз ол қайталау сондықтан өзіңше жырлауға өзіңше бір жаңа бір сол тақырыпқа жаңа бір ой айтуға асығу ғой деп ойлаймын мен мысалы ондай ой әкелу әрине оңай емес мысалы бір тақырып жырланбаған тақырып жоқ осы уақытқа дейін жазылмаған тақырып жоқ демек бұл жерде үлкен ізденіс керек адамға байқампаздық керек көп зерделеу зерттеу қажет болады жаңағы бір тақырыптың өзіне сондықтан ал жаңа ой жаңа сөз тіпті жаңа сөзді қолданыс әкелген ақындар жаңағы абайдан бастап мысалы мұқағали қаншама керемет тіркестер біздің бүгінгі сөздік қолданысымызға әкеліп енгізді төлеген айбергенов мысалы қасым аманжол несіпбек айтұлы мысалы серік ақсұңқарұлы сол сияқты көптеген біздің алдыңғы толқын ағаларымыз осы қазақ поэзиясында жаңаша тіркес жаңаша сөз міне бұл мына ақынның болмаса жаңағы сабыр адайдың әр қазақ менің жалғызым деген сияқты қандай әдемі сондай жаңаша тіркестер жаңаша ой жаңаша түйін жаңаша өзімдік бір қолтаңбамен келу бұл ақындықтың нағыз белгісі сол болады ал бізде көп жазарман көп ақындықта жүрген достарымыз замандастарымыздың қателесетіні олар формалық ізденіс жасағысы келеді мысалы ол да дұрыс керек шығар мысалы біреудің соқпағын баспау үшін өзімше бір жол тауып әртүрлі формаға салады жаңағы нетеді ал бірақ айналып келгенде енді ойға үңілсеңіз әкелген ештеңе көп көрінбей жатады да сондықтан мен ойлаймын тіпті жақсы ақындардың аз жазатыны да сондықтан өйткені сен айтарың болса жазасың жаңаша бір дүние тапсаң жазасың әйтпесе бір соқпақты қайталай бергеннен ең оңай нәрсе жоқ болмаса жауыр болған дүниені тақырыпты қайтадан қаузаудың қиыншылығы
енді сауатты оқырманға барлығы көрініп тұрады ғой. Біз енді оқырман деген кезде менің таңғалатыным жалпы бүгінгі қоғамдағы ең біздің кемшін түсіп жататынымыз оқырманның, сауатты оқырманның азаюы. Мысалы кітаптар шығып жатыр шығып, бірақ табуға болады ғой, жақсы дүние жаңадан шығып жатыр. Жаңа жаны шығып жатқан кітапты, романды мысалы. Мысалы мемлекеттік сыйлық алып жатқан романдар тауып алып оқуға, іздеуге тұрарлық қой. Иә, бірақ соны іздеп жатқан, оқып жатқан адамды аз көреміз. Ақын ақынды ғана оқып жатуы мүмкін, ал ол ақын ақын үшін жазбайды, болмаса жазушы жазушы үшін жазбайды. Оның ішінде бүкіл өмірге керек элемент бар ғой. Әрбір адамға, тіпті әрбір салада жүрген адамға өмірді сүрудің әртүрлі элементтер бар ғой оның ішінде. Тіпті жолдар, ана ой салу қаншама ми қозғалады ғой. Біз өмір сүру деген адамның миының қозғалуы деп ойлаймын мен. Ми қозғалысқа түспесе, мидың өзі де жаттығу жасайды ғой, мына дене сияқты. Демек, сіз соңғы рет қашан ойландыңыз, сол жерде тоқтап тұрсыз деген сөз ғой. Басқа уақытта мидың қозғалысқа түспеген. Арман енді мына айтып жатқан өткен ойлы сөздерінен сіз поэзияға үлкен дайындықпен келгеніңізді байқап отырмын да. Поэзия ол философия ғой. Осы толқын философияны сол поэзия өлең сөздермен көркемдеп жеткізуге мүмкіндік ашылған секілді. Жалпы біз әлемдік поэзияның атасы Пушкин дейміз. Пушкин Петр біріншіге мыс салтатты деген дастанын арнады. Әй Петр, сен тұрсың бұл жерде, бүкіл әлемге әйгілеп Ресейдің күшті қаһарын дейді. Сосын ескерткіш деген өлең жазады өзіне арнап. Мен білемін, өлсем де мен ескерткішіме жол ешқашан жабылмайды дейді ғой. Әр ақын мысалға жаңа сіз айтып отырсыз, қоғам осындай болып кетті. Ол кезде де қоғам сондай болған. Бірақ жырлап келіп, дүрілдетіп келіп, жаңағы өзің айтқан Мұқағали, Қасымдарша өз орнын жасау керек қой, қалыптастыру керек қой. Сол Қасымдар мысалға пәтерсіз өтті Алматыда. Солай емес пе? Мұқағалидан қашып жүрді, көп жүрді. Бірақ дәлелдеді. Жығылмады, құлап жасады. Бүгінгі поэзияда осы бар ма жастар арасында? Әлде тәуелсіз еліміз, жағдай жақсы, барлығына үкімет қалай болса да бір қамқорлығын жасап отыр ғой. Өзінде дарын мемлекеттік сыйлығының лауреатысың. Бұл тұрғыдан әрине іздеген адамға жалпы осы дүниені оқимын, қараймын, бүгін не жазылып жатыр деп іздеген адамға қол жетімді ғой. Қазір тіптен енді мысалы сайттар, әлеуметтік желілер және өзін жаңағыдай әр қырынан өзінің жаңағы ерекше талантымен көрініп жүрген жастар да жетерлік. Сондықтан менің ұғымымда мысалы күйзелмеу керек те, менің дүнием оқылмай жатыр. Болмаса мен неге жаппай оқылымда жоқпын, бүкіл халық мен неге оқымайды деген дүниеден арылу да керек те кейде. Өйткені жақсы дүние жерде қалмайды ғой. Ол бүгін оқылмаса ертең ізделеді. Ол әйтеуір сенің мақсатың сапалы құнды дүние қалдыра білу, жаза білу. Ал қалған дүние жаңағы өз оқырман іздеген адамға өз дүниесіне жетеді ғой деп ойлаймын. Мысалы жаңағы ол енді әр түрлі ғой таланттар. Мысалы Мұқағалидің, Қасымның жолы ол жаңағы өз заманында сондай бір болмыс, жаңағы қоғамның ортасында жүріп адамның да табиғаты әртүрлі ғой. Мысалы Мұқағалидің сондай қоғамның ортасында араласып жүріп, жарқылдап жүріп, өз өлеңінде айтқан сияқты өлең деген тумай қайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта, сол қайшылықтардың ортасында қайнап жүріп, соны өлеңге айналдыру, сол заманның өзінің көріп жүрген қоғамның ортасын қағаз бетіне түсіру, жаңағы жырларға айналдыру. Бұл ақынның өзінің болмысы жаңа ерекше. Бірақ енді жаңағы Қадыр аға мысалы өмір бойы ізденумен
жазу мен, мысалы біз жаңағы ғұмырын арнаған сондай ерекше бай кітапханасы мен қазақ әдебиетінде сондай дара талант деуге болады. Қадыр аға жазу мен жүріп мәңгілік әрбір қазақтың жүрегінде мәңгілікке сақталып қалды. Жатталып қалды бүкіл жырлар, оны ешкім жаттайын деп жаттамайды. Бір оқып шығады, бірақ көкейінде сайрап мектептің баласынан бүкіл қартқа дейін қаншама әнге өлең жазды. Қаншама әнге дастархан басында тек бәрі сол әнді білетіні бар, білмейтіні бар, бәрі Қадырдың жазған сөзін сүйіп орындайды. Тамаша, тамаша емес. Білесің ғой енді. Бір уақыт кетпен керек ұстамаса деп оны да мойындайды. Сөйтіп отырып еңбекке тәрбиеледі. Жалпы біраз жыл бұрын Несіпбек Айтұлы, үлкен ақынымыз, классик ақынымыз айтқан еді, Арман Шеризаттан көп үміт күтетін дарынды ақын деп. Сол Несіпбек ағамызды кей кезде ойлаймын, осы мен ана Германияның ұлы ақыны немістің Гетеге кей кезде ұқсатамын. Өйткені Гетені де билігі сыйлаған 90 жасқа дейін Германия ұлттық академиясының президиум мүшесі болып шайқап өмір сүрген. Несіпбек ағамызды әлі міне Сәкен Сейфуллин музейінің директоры болып келе жатыр. Енді Гетте дағыдай миллиондаған жалақы болмаса да, ел құрметтісі, әрі жазған шығармалары жаңағы Гетте өзінің немістің рыцарларын қалай дәріптесе, Несіпбектің жырларында да мына қазақтың батырларының рухы қалай әспеттеледі. Солай ғой енді. Әрине. Өзін сыйлайтын ақындар туралы айтсаң, енді бұл да бір ақындарға насихат. Олардың кейбір мықты шумақтары болса, оны да келтіре кетсін деймін. Жаңағы Несіпбек ағамыз енді қазақ әдебиетіндегі бір ерекше талант қой, өйткені классик енді. Классик, иә. Мойындау керек. Өйткені ақындық қуат. Жаңағы эпикалық қуат дейді ғой ішкі. Сондай бір жаңағы үлкен тақырыпқа, кең көлем тақырыпқа алысқа шабатын жүйріктер сияқты жаңағы алқынбай. Бір кейде мысалы поэма жазайын деп, бір болмаса бір ұзақ толғау жазайын деп бастағанда бір ортасына келіп не жазарыңды білмей ойланып қалатын, тоқтап қалатын сәттері болады ғой адамда. Өйткені ары қарай не жазсам екен деп сарқылып қалатын деген сияқты. Ал ол кісінің поэмаларын оқып отырғанда қазақтың сондай бір керемет бай тілін, керемет тіркестерді өзімен бірге жаңағы жырларымен бірге ерекше түйіндеп, соны жарқыратып, айшықтап, өзімдік бір бояуымен берген кезде сүйсініп отырып, бір үлкен толғау дастан поэмаларын бастан аяғына қалай жеткеніңді білмей қаласың. Өйткені соншама оқиғаларды, жай ғана оқиға емес, философия оның ішінде, бүкіл өмірдің философиясын соның ішіне кіргізе білу, сыйғыза білу деген сияқты қайран қалдырады. Және қазақ әдебиетіндегі ең қазір көп поэма жазған ақынның бірі, батырларды, бүкіл қазақтың 300-нің батырларын түгендесек, қазір қайраткерлерін, мысалы Жұмабек Тәшеновке қандай мықты поэма? Қаныш Сәтбаевқа арнап қандай, Ахмет Байтұрсыновқа арнап қандай поэма жазды мысалы. Сондықтан бұның бәрі қазақ әдебиетіне бір-бір үлкен олжа қосылған үлкен дүние ғой деп есептеймін. Мысалы ол кісінің кеңестік кезеңде ақындарға бір ұлтың жайлы ашылып айта алмайтын, кейбір кеңінен көсіле алмайтын сәттерде жазған өлеңі бар. Мысалы сарғайып сартап болған сүйегістан, менде бір домбыр едім тиек ұшқан, бұғауда қызыл тілім бұлқынғанда бақсыдай аласұра миы қысқан дейді. Қандай ғажайып теңеуде, қызыл тілің бұғауланған кезде адамның бақсыдай аласұру, ақынның күйі сол кезеңде. Ал тәуелсіздікке жеткен кезде емін еркін жаңағы айтсам деген, жеткізсем деген халыққа дүниелерін жаңағы кеңінен көсіліп, бүкіл қазақ батырларын панорамасын, қайраткерлерін панорамасын. Осы ойға алып келген себебім өзің дарман. Орда бұзар, 30-ға келдің. Соның қақпасынан мен енді ғана келіп отырсын. Бұл үлкен ақындық оймен келіп отырсын. Талай мықты ақындарды мойындатып келіп отырсын. Бұл өте жақсы дүние. Мен саған айтайын дегенім,
40'ta қамалатын жасқа келгенде мысалы мен жас журналист ретінде көрдік Әбіш Кекілбаев, Мұхтар Мағауин, жаңа сен айтқан Қадыр Мырзалиев депутат болды ғой енді. Сторқақтың ішінде ғана жүргенде қазақтың маңдай алды сөз ететін жаңағы айтады ғой көшелі сөзді адамдар болды. Солардан сұрайтымыз келіп. Сөйлеңіз, айтыңыз, онда Оралхан Бөкейді қосуға болады оған. Айта берсе Сайын Мұратбеков, әлі келуге толмаған адамдар ғой. Сол кезде ұлт туралы, болашақ туралы, келешек туралы әңгімелер толғайтын олар. Өзіне де сондай бір көшелікті көріп отырмын. Енді қазір қайда барып жұмыс істеп жатырсың? Ақынға енді ол кісілерінде біз жұмыс дегенін білеміз. Мағауин өмір бойы баспамен жұлдызды басқарып өтті. Кекілбаев жалпы министрлік қызметте жүрді өмір бойы. Былай орташа алсаң, министрден жоғары немесе министрден сәл төмен, бірақ министрдің деңгейінде қызметте отырды. Бөкейіп бас редактор болды Оралхан. Қадыр енді тек қана жыр поэзиясында еркін жүрді. Қазіргі шығармашыл жастар үшін қандай бақыт болған дұрыс деп ойлайсың енді? Мен ойлаймын, мысалы өткенде үлкен бір кездесу болды жаңағы жас ақындармен, мемлекеттік кеңесшім жаңағы осып шақырып жиналып үлкен сұрақтарымызды, сауалдарымызды ұлттық кітапханадан. Енді сол Ақорданың өкілі ғой енді келіп отырған. Сонда мысалы мәселелерді айттық осы, қандай мәселелер бар қаламгерлердің арасында, қандай дүниелер. Сонда мысалы менің айтқаным, бүгінгі жастардың ішінде жазып жүрген және әрбір тақырыпты зерттеп зерделеп өздерінің бағытына қарай еніп бара жатқан жастарға сол салаға қарай бұрылуына, араласуына оны әрине бір жерге ыңғай келетін қызмет болса дейсің. Иә, ыңғайы келетін. Оны әрине бір жерге басшы қою деген. Төлен Әбдіков ағамыз өмір бойы президент әкімшілігінде қызмет етті. 35 жыл. Сондықтан сондай өзінің ыңғайы келетін жағына қарай қадірлі қолдаулар болу керек қой деп айтқан едім. Мысалы біздің алдымызда Ұларбек ағамыз, Ұларбек Нұрғалымұлы мысалы. Қандай ақын, жақсы ақын, қандай жазушы, эсселері қандай әдемі мысалы, қазақы жазып жүрген дүниелер. Қазақ фильмнің шетіне тиіп қана кетіп еді, қандай әдемі фильмдер келе бастады. Біздің экранымыздан қандай бір жақсы, салмақты, Абай туралы, ойлы дүниелер, Ахмет туралы, ойлы, бір жаның сүйсініп көретін дүниелер келе бастады. Дұрыс айтасыз. Сондықтан міне көрдіңіз ба, қаламге ол бір жерге бастық болмай қойды, бірақ оның бір сол саланың бір шетіне ілініп қалып еді, демек руханиятқа бір сәуле түсті. Сәуле түсті де сол салаға. Сондықтан қаламгерлер қай жерге жүрсе де олар сол салаға бір рухани сәуле беріп жүреді, жарық беріп жүреді. Соның бір кем түсіп жатқан жерлеріне толтырып жүреді. Мысалы Жарасқан ағамыз Қадыр туралы Тихыновтың шегесі деп қалай айтты мысалы. Қазақ әдебиетінің босап тұрған жеріне апарып қаққым келеді деген. Сол сияқты қаламгерлерді әр салаға араластыру керек. Мысалы таза әдебиетті ғана оқымай әртүрлі саладан келген қаламгерлер көп қой бізде. Мысалы Медеу Сәрсек ағаларымыз инженерия басқа салаларда оқып қандай романдар әкелді мысалы. Сол сияқты әр салада қаламгерлер, руханият адамдары жүру керек. Енді Арман сөзінің аузында осы жассың. Неге жас ақындар сондай бір шоудың элементтерін алып келмейді? Ел ұлттық поэзияны тыңдау үшін жастар. Біз де енді шоулардың бәрін көріп жүрміз. Ол енді Америкадан, Европадан, орыстар көшіріп, Ресей. Біз Ресейден көшірілген форматы. Ал енді ұлттықты жасауға мысалы өздеріңіз неге ұсыныс көрмейсіз? Өйткені қазақтар өлең оқығанда мысалы қалай жалын береді, жыр береді. Мүмкін соның бір шоуын жасау, ток шоуын жасау өз қолдарыңызда шығар. Өте қажет дүние ғой деп ойлаймын. Неге енді бастарыңыз бірігіп сондай бір ұсыныс жасамайсыздар деген? Жаңағы прозалық туындыларға да мысалы қандай әдемі дүниелер жасауға болады да. Оны мысалы әрине оны экрандап көрсету емес, бірақ соның детальдарынан әйтеу
мысалы Тынымбайдың әңгімелерінен әртүрлі бір дүниелер жүріп жатса, бар мына Есболат айда болсын деген әніміз жасап жүр оны. Білте шамның жарығы деп. Бірақ енді қарайсың, әбедемі әңгімелерді оқиды. Біраз еңбектенген дүние шығармашылық тұрғыдан алғанда әлемдік форматта жасаған, иә? Бірақ көрермен аз. Енді оны нарықтық есепті айтады ғой. Қанша көрермен бар? Көрермен аз, өкінші көрермен. Соны қалай көбейту керек? Бәлкім бір қызық дүниелерден бастау керек шығар, елді тарту үшін. Қандай ой ұсыныс айтасыз енді жаңағы? Ұларбектің бір мысалы бар, тағы қандай мысалдар бар деген секілді? Жалпы үлкен сүзгі болу керек қой. Бір ғана мысалы, бір ғана экранның қаншама көрермені бар ғой, бір ғана арнаның өзінің қаншама көрермені. Оған тіпті ел жақсы көреді деген әдемі шығып жатыр, мынаның рейтингі жоғары деген бағдарламаға бір екі руханияттың адамына келіп мынаған не қосуға болады деп ақылдасаның өзі қандай бір элемент кіргізгеннің өзі бір руханиятқа бір тамыр жүгі, қан жүгіретін еді ғой деген ой келеді де кейде мысалы қарап отырғанда сондай дүниелерге қайран қарны ашатын нәрселер болады. Тағы да біздің Абай арнасының көрермендеріне не айтасың? Абай 30-да болғанда поэзияға келмеген. Абай 40-қа келгенде қартайдық, қайғы ойладық, ұйқы сергектеп енді ғана жаза бастаған. Оған дейін жазғандарын сыйлай берген ғой басқаларға. Абай арнасына не айтамыз? Шынында да қазіргі ашып қарайтынымыз бір сауатты әңгіме, жақсы сұхбат тыңдағымыз келсе, жақсы бір тұшымды ойлар тыңдағымыз келсе, бағдарламаларды тыңдағымыз келсе осы Абай арнасын ашып қараймыз. Өйткені бұл жерге зиялы адамдар, ұлттың зиялы адамдары келеді. Кейде тіпті саясатта жүрген адамдардың рухани әңгімесін де осы жерден тыңдап қаламыз. Сондықтан әрине атына зат сай болу керек қой. Абай арнасы деген демек қазақ арнасы, әлем арнасы деуге болады. Руханият арнасы. Руханият арнасы. Сондықтан руханияттың әңгімесі осы арнада айтылу керек, айтыла берсін. Мағыналы, тұшымды халыққа біз енді рухани аштық дейме, рухани бір жағдайымыздың рухани қор егіздейміз ғой, бізде енді кәдімгі тамағыз деген сияқты рухани қор егіздейміз. Оны айтатын адамдарды көргіміз келеді экраннан. Соларды тыңдағымыз келеді, соларға экраннан уақыт бөлсе деп ойлайсың ғой. Сондықтан рухани қажеттілігін халықтың өтейтін арна өз жұмысын жандандыра берсін, еңбектеріңіз жемісті болсын деген келеді. Рахмет. Қадірлі көрермендер, көріп отырсыздар ғой, жас ақындар да осы Абай арнасын қарайды, өйткені ізгілік іздейді. Абай арнасы осы руханияттың клубы секілді. Сіздер де өз тараптарыңыздан қандай бір сұрақтар, ұсыныстарыңыз болса, кімді эфирден көргілеріңіз келеді, біздің арнаға жазып тұрыңыздар. Фейсбукте, Инстаграмда, барлық жерде бармыз. Сіздердің пікірлеріңіз бізге құнды, өйткені біз бірлесе отырып ұлттық руханиятты дамыта бермекпіз. Келесі кездескенше.